Sakin BBC'ni o'zbeklardan oldin Qozog'istonda 2 karra olimpiada chempioni bo'lishini xohlar edim. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba videorolik tayyorladim. Shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali ham kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pulsatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha videorolikimizga like bosish mutlaqo bepul. Tokio olimpiadasining bronza medal sovrindori Qozog'istonlik Sakin BBC'ni Parijdagi olimpiada oldidan kayfiyati va tayyorgarlik haqida gapirdi. Olimpiada butun dunyo e'tiborini tortadigan sport musobaqasi. Asosiy raqiblarimdan biri Hasanboy Do'smatov bizning o'zbek og'aynlarimiz ilk bor 2 karra olimpiada chempioni bo'lish haqida gapirmoqda. Buni Hasanboy Do'smatov va Bahodir Jalolov uddalay oladi. Murabbiy bilan birgalikda raqibni sinchiklov bilan o'rganib chiqyapmiz. O'zbeklardan oldin Qozog'istonda 2 karra olimpiada chempionlari bo'lishini xohlar edim. 51 kg vazn toifasida men O'zbekiston to'xtatsam, og'ir vazn toifasida esa bu ishni Kamshibek Kankabayev qilar edi, dedi Sakin BBC'nov. Eslatib o'tish joizki, bundan oldingi videomizda aytib o'tganimizdek Kamshibek Kankabayev Bahodir Jalolovni mag'lub etmoqchi. Sakin BBC'nov esa Hasanboy Do'smatovni mag'lubiyatga uchratmoqchi. Nima ham derdik, orzuga ayb yo'q deb qo'yamizda. Ma'lumot o'rinda, Sakin BBC'nov hamyurtimiz Hasanboy Do'smatov bilan havaskor boksda 3 marotaba to'qnash kelgan. Shulardan bittasida Sakin BBC'nov g'alaba qozongan, ikkitasida esa hamyurtimiz Hasanboy Do'smatov ustunlik bilan g'alaba qozongan. Shunda hisob 2-1. Akalarim, qani hamyurtimiz Hasanboy Do'smatovni qo'llab-quvvatlab kommentariyada olg'a Hasanboy yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Bo'lsa bo'lsin, shu kamga bo'lsin deb shu videorolikimizga bitta mo'shtin like bosib qo'ying. Ha, aytgancha akalarim, ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizda tez orada biz 10 million so'mlik konkursga start beramiz. Shuning uchun ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizga hozirning o'zidayoq qo'shiling. Shartlari juda oddiy. Ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzilimizga qo'shilsangiz bo'ldi va biz tez orada konkursga start bergan vaqtimiz Telegramda e'lon qilamiz. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham hamyurtimiz Hasanboy Do'smatovga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Hasanboy Do'smatovning zarbasi kabi bitta mo'shtin like bosib qo'ying. Hali ham kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pulsatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Bilamizki, kanalimizda sportga qiziqadigan akalarimiz juda ko'p. Sizlarga ishonchli bo'lgan omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Kommentariyadagi silka orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan mo'maygina pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting va sizga va'da qilingan 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiriting. Bilamizki, sport o'yinlariga qiziqadigan akalarimiz kanalimizda juda ko'p. Sizlar uchun ishonchli omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting, hisobingizni xohlagan summaga to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'mni qo'lga kiriting. 2021 yil Belgradda bular tipti olg'ash jekpijekda jo'lqan edi. Sondan berdi 2-3 yurinish kerak. Sondan ketdik, sondan ketdik. Yes, atdik. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining aka ukalari, mana Hasanboy Do'smatovning jangini to'liq holda tomosha qilishlaring mumkin. Akalarim, sizlardan bir narsani iltimos qilib qolardimki, shu videorolikimizga bir don like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pulsatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Shunda siz har bitta Osiyo o'yinlari janglarini jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Akalar, sizlar uchun bu bir sekundli ish, biz uchun esa bu katta yutuq. Qani like'larni bosamiz, pulsatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini obязательно bosib qo'yamiz akalar. Sol qo'lni qalaj yaxshi qarshi oldi. Hasanboyning o'ng jihatdan soqqisidan dayin siyaqti bilaymiz, olay bo'lsin. Не. Қатты жақындама, алыстан соқ берді, өте тұр. Қарсылас күтіп алып отыр. Міне, шынтақ мен де қарсы алды алғашқы соққыны. Бұрышқа, бұрышқа тұрды қажет жоқ. Міне. Соққыға соққымен жауап қайтарып жатыр. Сәкен. Жақсы, жақсы. Қазір кәңдей сезілетіндей ауыр соққы жасады. Міне, өзде құлақ шекеден келе жатқан соққыға қолын тосып дайын тұрғанын көрсеттіңіздер. Иә, жақсы зерттеген екен. Жақсы зерттеген екен қазір. Бас бапкер Мырзағали Айтжанов та Сәкеннің өзі де қарсыластың қай соққысынан қауіп күтетінін жақсы бақылап отыр, байқап отыр. Және біз де осы екінші жекпе-жекті қайталап көрген сәтте құрметті көрермен, Хасанбайдың көбінше басын солға иіп бар, оң қолмен соққы жасайтынын көрдік. Бұны Сәкен бұл соққыны күтіп алуға тиіс қандай жағдайда да. Және жақындатпай жатыр, жақындатпай жатыр. Бұл өте жақсы. Әйтпесе Хасанбай жақындат дегенше баспен сүзуге маманданған. Негізі
бокс мамандар Хасанбайдың бойы және жалпы физиологиясы 48 келіге көбірек жақын дегенді айтады, бірақ бұл боксшы қазір олимпиялық салмақ болғандықтан 50-ге толықтай тұрақтады. Бірінші раундта қазақ боксшы сенімді өткізді. Ал алға бас көзсіз ұмтылатындай көрінгенмен Хасанбайдың да тоқтайтын жерде тоқтайтын ақыл етеді. Ал қалай қарсы алды қазір Сәкен, қалай қарсы алды және қарсыласының сәл аяғын тайдырып алғанында жақсы пайдаланды. Екінің астынан шығыстан жақсы соққы бағыттады. Міне қазақ жанкүйерлері бір-бірін тіпті тыныштандырып та жатыр. Сәкенді сабасынан шығармаудың да амалы шығар. Бір соққысы өтіп кетті. Сол қолмен оң қолды қауіп көтіп жүргенде бір соққысы өтіп кетті сол қолмен. Бірақ бұл ештеңе емес. Сәкеннің қарымтасы болуға тиіс. Басы төмен салмауға тиіс Сәкен. Бірінші қарсыласымен жолыққанда Мырзағали айтқан осыны көбірек тапсырған еді. Басты төмендетпе деп. Және сол жақ қабағынан, ой тамаша, сол қабағынан жарақат алғанда содан ба. Қазір енді әрине нокдаун есептемейді, бірақ қалай жақсы қарсы алды, иә қазір. Сәкен қалай жақсы қарсы алды. Міне тағы да бір дәл соққы. Иә, естіген боларсыздар, иә. Ол соған қазір шабуылдайды дейді. Бірінші раундта жындығылды солай жалғастырып жатты. Ой, қалай сонда 9-да он. Мәссаған. Не көріп тұр ма төрешілер? Масқара. Я бы еще согласился, если бы двое судей хотя бы дали преимущество, да, Бибосану. Но все насчитали преимущество Хасанбоя Дусматова, не знаю. Но мне кажется, что преимущества как такового не было со стороны узбекистанского боксера. Поэтому здесь более-менее равный поединок, даже небольшое преимущество именно Сакену Бибосану. Солай болу керек, жантаным мен қарсымын бұл есепке. Ал қазір, қазір міне. Егер жоспар шықса, Сәкен қазір жақсылап қарсы алу керек, бірақ қараңыздар, Хасанбай да жақындайды емес. Бірақ енді шешімді қимыл керек. Жеңіліп жатқанын ұқты Сәкен. Қағаз жүзінде жеңіліп жатқанын ұқты. Тамаша. Бірінші раундта бір мысқал кем өнер көрсеткен жоқ біздің боксшы. Соққы керек, соққы керек тағы да. Күтіп тұрудың қажеті жоқ осы сәтте. Міне. Аралықты жақсы ұстап жатыр Сәкен. Енді. Тамаша, қазір қарсылас иілген сәтте бір соққы керек еді. Иә, қазір жұдырықтың ішімен ұрмау керек дегенді ұқтырып тұр. Төреші. Міне, әдемі қарсы алды Сәкен, бірақ кішкене сендірек соққы керек. Бұл соққылардың салмағы аздау әзірше. Сендірек кәдімгідей басын қайырып жүрмесе де төрешілерге көрінетіндей соққылар керек. Міне кеудеге бір, ішке бір соққы жасап жатыр Хасанбайда. Басқа айлағы көшкен сияқты қазір. Жоқ. Корей боксшымен бірінші раундтағы қимылға көшкен сияқты қазір. Сәкен кішкене жекпе-жек тізгінін қолға алу керек. Қарсыласты енді күткенде дұрыс шығар, бірақ шешімді қимыл керек қазір. Жаңағындай бірінші раундтың соңында бір тізелетіп тастаған еді ғой, енді аяғы тайғанда шығар, бірақ шындығы сондай бір сенімді соққы. Міне Сәкеннің еш қаймықпай жақсы жүргенін көріп отырмыз, бірақ төрешілер неге сөйтті? Бәрі де әлде шаршы алаңда шешілуге тиіс нәрсе. Иә, қазір Мырзағали айтсам қатты айғайлап жатыр, Сәкен естігендей. Қорытынды шығарса ғана жарты минуттай бар екінші раундтың аяқталуына. Қарсыласын бірінші раундта неге күтіп жүр Сәкен, бірақ өзі де жақсы қарсы алды. Міне ай қазір дәл тимесе де бұл басымдық ретінде, әлгі белсенділік ретінде бағалануы мүмкін. Оң қолында күш салып ұра бастады. Негізі әрине өзбек боксшының кәсіпқой бокстағы машинаның қайта көрініс бергенін көріп отырмыз. Оң қолға ал енді үшінші раундты түгелдей түбегейлі өзгерту керек қазір Сәкен. Міне өзі шабуылға көшті. Өте дұрыс қорқатын ештеңе жоқ. Бел кетсін не белбеу кетсін,
может быть, в тактическом плане неправильно подобрали тренеры. Может, надо было все поактивнее работать. Хазар, Корван Стондроберни, Баскаша Брачкани, Бирюк Тимбас, он добился в игре. Это все выйдет в визитер. Хазар Транзер, Хасан Байдосматов. Күтпеу керек. Бұл жерде Мырзағали бапкердің айтқанымен тікелей келісеміз. Шәкіртіне ауыр-ауыр сөздер айтты, және қорытынды шығару керек оған одан. Сәкен, міне, осылай болу керек. Сам бы, конечно, больше рисковал в первых двух раундах, старался ввязываться в открытую рубку. Рубку пытался, скажем так, выманить на себя соперника, то держался на расстоянии, больше работал на ногах, больше на одиночных ударах. И это, конечно, не оценили судьи, отдавали преимущество именно Хасанбу Дусматову. Теперь картина немножко поменялась. Теперь, конечно, нужно атаковать, идти вперед. Сакену понимает, что он проигрывает по итогам двух раундов. И есть небольшая, но все-таки надежда на то, что можно переломить ход боя. Бір қарағанда мына кубалық көрінісінде ішінде біздің Сәкеннің арғын басуға жұмыс істеп жатқан сияқты көрінді. Жап жақсы жекпе-жек жүріп жатқан неге тоқтады? Қараңыздаршы, болмайтын жерде басын төмен салуына қолымен ұстама деп қазір. Ал бөгеліп жүрген біздің боксшы жоқ, қараңыздар. Міне қарсылас қауіп күту жоқ. Міне ұру керек, ұру керек, сенім тұру керек, сенім тұру керек, басын төмен салмау керек. Ақыл айтып қоймады ғой бізде. Кәне, кәне, Сәкен. Бір минуттай уақыт бар әлде. Ал міне Хасанбай қаша бастады. Бірінші екі раундта тек алға жүгіреді. Ай, жақсы, бірақ екеуіне де бір-бір соққы кетіп қалды. Күтпе, күтпе. Сәкен, күтпе. Ай, осылай. Тағы да шешімді қимылдар керек. Шешімді қимылдар керек. Міне, жақсы соққылар өте бастады. Төрешілер бағалар ма екен мұны? Қос дейді, қос дейді. Бапкер. Күтпе, күтпе. Я бұл жерде оң қолының соққысы өтпей жатқанын біліп, қазір Хасанбай сол қолына екі арта бастады. Жақсы, жақсы, жалғастыру керек. Соңғы 20 секундтай уақыт. Ал енді тоқтамай ұршы, тоқтамай ұршы Сәкен. Күтпе, күтпе. Өзі соққы жасайды, неге күтіп қалды? Арғырай, арғырай, ай. Соққыларды, қазір шабуылдарды өте жақсыдан күнөткізу керек. Сәкен Бибосынның құрметті көрермен, сонымен соңғы секундтар және уақыт аяқталды. Уақыт аяқталды, ал бәрі төрешілерді. Сәкен Дибосының жарысы осы жерден аяқтайды. Алғаш рет қатысқан Азия ойындарынан осылай.